Ертеде аңдар өзірі сөйлесетін болған екен. Бір кішкентай айлакер мангуст өмір сүріпті. Оның аң аулайтын үлкен әрі әдемі иті болған екен. Әлгі иті есіне жаны қалмай қызмет еткен екен. Жаңбырлы, мейлі аптап ыстық болсын, бәрібір күн сайын әлгі аң құмар иті аңға шығып, күнде олжамен оралады екен. Жай емес, ірі олжалар әкеліпті. Ол кем дегенде 10-12 жыртқыш ұстап әкеліпті. Мангуст итін аса мақтан тұтыпты. Бүкіл аумақта тек оның ғана итінің даңқы шығыпты. Мангуст итінің атағы бүкіл төңіректегі ауылдарға кеңінен тарап кетеді. Ол туралы тауларда, тіпті ойпаттар мен шатқалдарда тіршілік ететін айлакер аң аулаушылар да естіпті. Ол туралы өзге жыртқыштардан кем соқпайтын аңшы, дәлірек айтқанда, сотқар осы өңірдегі өзен алқабындағы қолтырауында естейді. Әлгі хабарды естей сала ол мангусқа барып, сол шындыққа сай ма? Аңдар анық айтып жүрмейді, соны білмекші болады. Мангус қолтырауында жылы шырайлы қарсы алады. «Мен сенің итің жайлы естідім», дейді қолтырауын үйіне кіре сала. «Итің саған күн сайын әртүрлі аңның түрінен 10-12-сін ұстап әкеледі» дейді. Осы рас па? Бәріне мәлім. Дүниеге сенің сенбей тұрғаның не? Онымен қоймай осы рас па деп сұрайсың. Менің итімді кез келгені біледі. Ол туралы біздің өлкеде де әңгіме өрши түскен дейді мангуст. «Жоқ, мен сенемін» дейді өзінің сөзін мангуст кері бұрып айтқан кезде қолтырауын ұяла. «Мен өсек сөзге ардайым сене бермеймін, сондықтан да осы рас па деп едім». Мұндай өсек аяңдарға сенуіңе болады. Жыртқыштар ақ мұнтаздай шындықты айтады. Мұндай ит, деп сөзін одан әрі жалғастырады мангуст. Тағдырдың тартуы. Оған баға жетпейді. Ол мені де, менің ауылымның барлық тұрғындарын асырап отыр. Тәңір жарылқасын, айтшы, оның өзі қандай? Ол өзінің бауырларынан неліктен ерекше? Неліктен ерекше? Ол текті иттің тұқымы. Қарғы бауы бар иттен оның артық иесі болушы еді. Оны өз көзімен бір рет болса да көргім келіп тұр. Көрсетші, рахым етші. Қазір ол ит емес, әлі оралған жоқ. Мен де осындай итке құмармын. Мүмкін маған сатарсың деп байқамақшы болады. Өтірікші суайт мангус кішкентай болғанмен айлакер екенін ұмытып кетеді. Егер шынын айтсам, мен оны сату туралы ойлаған жоқпын. Әйтсе де, сен соншалық құмартып тұрсаң, қайтем? Және содан соң, егер сен түскен олжаны менімен қақ бөлісетін болсаң, итті жақсылап күтсең ғана, неге сатпасқа? Қанша сұрайсың? 5 ешкі. Қымбатырақ па? Ерік өзіңде. Итті сатып алмай қой. Сенің ешкілеріңде аңға шыға берсін. Тек пайдалы оралсын. 2-3 күннен кейін мен оны саған тегін бергенімді түсінесің. Өйткені ол күн сайын сондай табыс табады. Тамырына қарау керек. Бірақ біліп қой, мен сенің үйіңе барған жоқпын. Сен келдің. Мен итімді саған тықпылап тұрған жоқпын. Сат деп өзің қолқалап тұрсың. Бағасына келісе алмадың. Бәрі де жақсы. Сен өз дегеніңде тұр. Мен өз дегенімде тұрамын. Іс осымен бітсін. Қолтырауын жымиып күледі. Ол өзінше мангус итін сатуға келісті. Істің басы қайырылды деп есептейді. Ал бағасы ше? 5 ешкі бола берсін. Тек мына айлакер айнып қалмаса болды. Сөйтіп қолтырауын ешкілеріне кетеді. Сол кезде мангус та жымияды. Жоқ, жымиған жоқ, күледі. Жоқ, күлген жоқ, қарқылдайды. Тіпті ішек сілесі қатқанша қарқылдайды. Ал қолтырауын саудаласқан итті көрген жоқ. 1 сағат өткен соң мангуст итін ертіп, аңға шығып бара жатқан кезде қарсы алдында қабанның оның үйіне келе жатқанын көреді. Тіпті бірдемеден кешігіп қалатындай асығып келе жатқан секілді. Мангуст итін жасырып қояды да, танымал қонағын табалдырықта күтіп отырады. Теңбіл түсті мангусқа келіп сәлем береді.
Ал мангус көрсеткен құрметінің белгісі ретінде оған тоқымамен трубкасын ұсынады. Танауынан демін будақтата шығарған қабан мангусқа бұрыннан белгілі барлық өсек аяңдарын айтып береді. Мылжыңдай береді. Тіпті үй иесінің тістерінде сөз етеді. Одан әрі дәті жетпей. Маған керек, аң аулайтын ит сенде бар деп естідім. Сатпайсың ба? Деп тікелей сұрайды. Мангус қипалақтап, керіліп, созылып, жерге түкіріп тастайды да қонағына тіке қарап. Иә, рас, итім бар. Мен оны қандай мұқтаждықтан сатамын дейді. Біздің өңірде мұндай ит жоқ. Ол мені асырап отыр. Аңдар өтірік айтпайды, деп күрсінеді қабылан. Тым болмаса бір көрсетші. Көрсеткенім үшін ақша алмаймын. Ол әлі аңнан орылған жоқ. Ал қашан орылатынын білмеймін. Сатсам, кім жақсы баға бере қояды? Міне, мысалы сенің өзің лайықты құнын төлер ме едің? Неге төлемеймін? Онда иттің арзан болмайтынын білемін. Қанша қаласаң да сұрашы, дейді қабылан мангусқа қадала қарап. Айтшы, қандай бағаға сатасың? Қабылан мангусты ұршықша үйіріп, басына айналдырып, жартылай құнын төлеп, итін алып, зым-зия жоғаламын ғой деп үміттенеді. Мангуст оған алданар ма? 5 теке бер, дейді. Егер қалағаның сол болса, ала ғой, дейді. Итін сатқанына риза болған қабылан қалың орманға кіреді де, мангус 2-3 деп санап үлгергенше қарсы алдында бірінен бірі өткен семіз 5 теке жатады. Мангус оларды жөнелтеді де, өзі қабыланға ризашылықпен алғысын білдіріп. Міне, енді бәрі де өз орнына келді. Текелер маған, ал ит саған, дейді. Ит менікі, ал оның өзі қайда, дейді қабылан. Қайдасы қалай? Ол аңға кетті дедім ғой. Бері келші, деп ол қолтырауын жүрген жақты нұсқайды. Ана тұста өзен жарқырап ағып жатыр. Ол сол жақтан келуге тиіс. Ал сен осы маңда жасырынып күте тұр. Ол жақындау келсін. Сол сәтте оны аларсың. Тек оны ұстай алар ма екенсің? Ол тым күшті. Тырнауы да тістеуі де мүмкін. Уайымдама. Онда тұрған ештеңе жоқ. Тек менің нақты қайда тығылатынымды айтшы. Менің күшіме әзірге ешкімде күдіктене қойған жоқ, дейді қабылан мардамси. Мангус қабыланның қаһарынан да, қолтырауының аранынан да күдіктенбейді. Әсіресе қолтырауының араны сұмдық. Итін көрмеген қабыланға мангус қолтырауынды түр-түсін түгелдей баяндап береді. Қаһары күшті, сақ бол, қапыда қалып жүрме. Мангустың ақыл кеңесі мұқият тыңдаған қабылан айлакер мангус көрсеткен бұтаның түбіне барып тығылып жатады. Әйтсе де, қолтырауынды күткен мангус 2 жыртқыштың шайқасын күткен жоқ. Нақ сол сәтте қолтырауын сап ете түседі де, табалдырыққа өзі аулаған текелерін тастай бастайды. Мангуст оларды қашаға апарады да, қолтырауынға қайтадан оралып. Болар іс болды. Енді текелер менікі, ал ит сенікі, дейді. Егер ит менікі болса, оның қайда екенін айтсаңшы, деп өтінеді қолтырауын. Ана бұтаны көрдің бе? Сөйтіп мангуст қолтырауынға қабылан жасырынып жатқан жерді көрсетеді. Ал жасыл арлан иттің түр-түсін көрмегендіктен мангуст қабыланның бүкіл тұлғасына аудармастан сипаттап береді де. Байқа, сақ бол, ол қолыңа оңайлықпен түспейді. Оның тістері де, тырнақтары да өткір, дейді тағда. Онда тұрған ештеңе жоқ. Ешқандай тістен де, ешқандай тырнақтан да қорықпаймын. Менің теріме тіс өтпейді. Әрине, солай ғой. Бірақ не қылсаң да ерік өзіңде. Меніңкі ескерту ғой. Қолтырауын дереу қабылан тығылып жатқан жерге қарай жорғалай жөнеледі. Ал мангуст итіне ысқырып, өзінің ол пұлдарын алып, оның тегені алдына салып, паналайтын басқа жер іздейді. Ол келе жатып көлденең әнге басады. Төбелесіп, шайқасып, қандай жақсы қалып қойған, теңбіл қабылан жасыл түсті қолтырауын. Ал жап-жасыл қолтырауын мен теңбіл қабылан бірін-бірі жарып өлтіргенше төбелеседі.
бірақ бір-бірін жеңе алмайды. Түн болады, таң атады, екінші күнге айналады. Ал олар шайқаса береді, төбелестің бітер түрі көрінбейді. Екінші күнге іңір қараңғы үйірлене берген кезде, бөгде бір адам қолтырауынмен Қабыланды көреді. Сендерге не көрінді? Бір-біріңді неге соншама соққылап жатырсыңдар деп сұрайды ол. Адам даусын естіген соң қолтырауынмен Қабылан төбелесті тоқтатады да, әрқайсысы өз әділдігін дәлелдей бастайды. Бұл менің итім дейді Қабылан. Мен оны 5 ешкіге мангустан сатып алдым. Жасыл қайран қалып, сен не дедің? Мен сенің итіңмін бе? Мен ит емеспін, мен қолтырауынмын. Мына сен менің итімсің. Мен сені мангустан сатып алдым 5 ешкіге. Мынаны қара, мен Қабыланмын дейді. Адам олардың ақмақтығын тыңдап қарқылдап күледі де. Кішкентай ғана мангус сендерді әбден алдаған екен. Ешкілеріңді де алған, итінде аман сақтап қалған. Сендердің ақмақтықтарыңды келемеш ғып, күле-күле шегі қатқан жоқ бекен дейді. Ал өздерінің алданғанына түсінген қолтырауын мен Қабылан мангусты қуа жөнеледі. Бірақ ол ізін суытып, айлакер мангуст алысқа ұзап кетеді. Олар оны қаншама іздесе де, оны ешкім көрмеген болып шығады. Ол қашып кетсе де, ана екеуі соңынан іздеумен болады. Қолтырауын мен Қабылан кеткен кегін алу үшін мангусты содан бері әлі де іздестіріп жүрген көрінеді дейді. Осымен де ертегіміз аяқталды.